Hayırlı taŋ, Таңғы хабардың тұрақты көрермендері. Instagram жаңалықтары осы аптаның талқыға түскен қызықты оқиғалармен бөліседі. Назар бізде болсын. Сыр болған вакцина, жыр болған вакцина. Сезімдерін елден құпия ұстаған Еркей Есмахан мен Азамат Зенкаев Шымкент қаласында вакцина салдырып, Инстада соңғы жаңалығымен бөлісті. Біздің ғазекеңдер таң қалсын ба? Керісінше пост астына кім алмай жатыр? Солда жаңалық болып па? Құтты болсын, енді маған не дейсіндер деген теріс пікірлерін жаудырды. Жуырда 50 жас мерейтойын атап өткен әнші Меруерт Түсіпбаева сүйіктісінен аса бір бағалы сыйлық күтпейтінін жазып, елдің қолдауына кенелді. Соңғы кезде қымбат сыйлыққа қызықпаймын деген өнер иесі, тіпті сүйіктісінің сыйлаған соңғы модельдегі телефонын да әлі ашып қолданбаптымыз. Қайда жүрсең де аман жүр жаным. Қазақтың шыммән апасы атанған актерді танисыз ба? Ол танымал әзілкеш Ерболат Төлеген. Телеарналардың біріне берген сұхбатында әртіс танымал болғанша кондуктор болғанмын деп ағынан жарылып елдің жүрегін елжіретті. Елдің көңілін көтеріп мерейін үстем етіп жүрген актер жан сырын ашып айтып ел қолдауына бірден ие болды. Апа, апа дейм. Не? Не болды не? Мені көрсеңіз айқайлай бересіз? Қалайсыз дейм. Ал. Күніге 500 рет сәлем бересің, кеткен. Біздегі жаңалық бүгінде осы. Ертеңгі шығарылымда бұдан да қызық күтіп тұр. Қапы қалмай таңғы хабар бағдарламасын жіберіп алмаңыздар.